Қайырлы кеш, қымбатты көрермендер, Жетсу арнасының тікелей эфирінде отбасылық өмірдің қыры мен сырына арналған сыралғы хабары. Бүгін біз сөз құдіреті, сөз қадыры жайлы айтатын боламыз. Бізге хабарласыңыздар, байланыс нөміріміз 4017-57, ал қала коды 872-82. Бүгінгі студияның құрметті меймандарымен таныс болыңыздар, психолог Арайлы Дәлелғызы, және қазақ тілі және әдебиет пәнінің мұғалімі, тіл маманы Аманнұр Оразбайқызы. Студиямызға қош келдіңіздер. Жалпы қазақ ежелден сөзді қастерлеген, иә, мысалы таяқтың еттен, сөздің сүйектен өтетінін, одан басқа келетін, жалпы басқа келетін пәленің тоғызы тілден екенін аңдамай сөйлегеннің ауырмай өлетінін баяғдан бері айтып келе жатыр, иә. Жалпы айтыңыздаршы, қазіргі уақытта жалпы сөз жауапкершілігі, сөз қадыры дегенді қалай түсініп жүрміз? Сіз бастасаңыз. Қазақ ежелден ұшақ сөзбен баласын тәрбиелеген, яғни жаман болады, обал болады, және ұят болады деп тәрбиелеген. Соның ішінде бүгінгі тақырыбымыз жаңа сөздің қасиеті туралы, киесі туралы ұртқаннан кейін сол бағытына тоқталып өтейін. Бізде негізі қазақтың бала тәрбиелеуде де қазір байқап жатырмыз ғой, өзіміз кішкентай болдық, бұрын байқамаған сияқтымыз. Әрбір сөзінде мән бар, астар бар, әрбір сөзінде. Мысалға келтіріп айтатын болсам, Мұқағали атамызда өз кезінде жырлаған өз үйімнің төсегімді кетермін мен 40-тың бесеуінде деп, тура 45 жасында өмірден өткен болатын. Бұлда болса осы сөздің киесі бар деп айтуымыздың дәлелі шығар. Осыдан ақ сөздің киесі бар, сөздің киесі бар екендігін дәлелдеуге болады. Одан кейін айтып жатамыз, бала тәрбиесіне келетін болсақ, сап-сау жүгіріп жүрген баламызға айтып жатамыз ғой, әй, жығыласың, жығыласың дейміз да, жығылып түсе, вот, әне, айттым саған қазір деп жаңағы өзіміз. Демек, соны айту арқылы біз жаңағы өзіміз шақырып аламыз ба, жақсылықты да, жамандықты да? Әрине, соны айтайын деп отырмын мен. Бізде өзіміздің миымызды түйсігіміз басқарады. Яғни түйсік арқылы тағдырды дәлелдеуге болады деп ойлаймын өзім. Қазіргі кезде енді оны психологияда да жалпы дәлел деп айтып отыр, яғни аффирмация дейміз, жақсы сөз жарымырыс деп қазақ баяғыда айтып тастаған оны. Сондықтан әр сәтте, әр минутта көркем сөйлеп, көркем ойлауды дәріптейді. Қазақтың жалпы дәстүрі бойынша да, салтында да сол көркем сөйлеуді, жақсы сөйлеуді және оның қабыл болып кететіндігі дәлел жаңа айтып отырғанындай. Және Мұхтар Шаханов атамызда өз кезінде ғашығы Гүләндаға өлең жазған екен, қапияда ойламаған жерде қосқан тағдыр, ойламаған жерде айырама деп қорқамын деп, кейін бір деректерде жазылған сол Күләнда апамыздың пойыз басып кетіп өмірден өткендігі туралы. Міне қараңыз, ойламаған жерде өлдім, бұда сөздің киесі. Жаңа айтып отырғандай, Оразалы ақында жырлаған, жаңа 30-ға жетпеген жасында мен де өтермін деп, ол кісі тура 29 жасында өмірден өтті. Қарап отырсаңыз, бұлда сөздің киесі бар деуге болады, яғни әр сөздің түбінде мән бар. Ол тағдырға тікелей әсер етеді. Енді Аманнұр, айтыңызшы, жалпы осындай сөздерді бір алла жаңағы ауызға сала ма, жоқ әлде сөздің өзінің кәдімгідей бір киесі ұра ма? Ол алланың да қатысы бар әрине, адам пендесі болғаннан кейін алламен тіке байланысымыз. Дегенмен түйсік деген нәрсе бар ғой, адамның мидағы. Сол түйсікке көп нәрсені ауызбен қайталаған сайын сіздің санаңыз сенеді, сенген дүние міндетті түрде орындалады. Қазір кезде бұл дәлелденді және енді көп адамдар пайдаланып жатыр. Қараңызшы, сөздің киесі бар, міндетті түрде жаңағы айтылған сөз орындалады деп жатырмыз, иә. Бірақ жаңағыда қазақта мынандай дүние бар: жаман айтпай жақсы жоқ. Жаман айтпай жақсы жоқ деген, мысалы біздің дәстүріміздің озығы да тозығы да бар ғой. Сол секілді мақал мәтелдің де тозығы да болуы мүмкін деп ойлаймын. Бірақ ол да жұбату ретінде айтылған деп есептеймін мен. Жамандықтың болатын кейбір адам түс көріп сезіп жатады. Кейбіреу біреудің сөз мәнеріне сезіп жатады, иә. Енді сол кісіні жұбату ретінде, иә, жаман айтпай жақсылық жоқ деп, ар жағынан бір жақсылық болады деп үміттендіру негізінде айтылған сөз деп ойлаймын. Ал негізі сөздің киесі бар. Мен ол ал енді қараңыздаршы, үнемі жақсы бір дүние айтып жүрсек, демек адамның өмірінде тек жақсылық қана бола ма сонда? Жоқ, ол өмір болғаннан кейін жақсылық пен жамандық егіз жүреді ғой. Бірақ әрбір сәтте, әрбір минутта қазақ, әсіресе қазақ баласы жамандықты шақырмаған. Бар десе байысың, жоқ десе жоғаласың дейді ғой. Сол сияқты
жоқ жоқ дегенде көп айтқызбаған халық. Рахмет Аманнұр ханым. Жалпы Арайлы ханымнан сұрайықшы. Психологиялық тұрғыда бұл қалай түсіндіріледі? Жалпы сөз қадірлі, сөз жауапкершілігі деген дүние. Сөз құдіретін мен екі бағытта көрсетіп айтқым келіп отыр. Ұлттық педагогикалық бағытта және психологиялық бағытта. Ұлттық педагогикалық бағытқа келетін болсақ, қазақта бұрыннан айтып отырмыз деп тұрмыз, жақсы сөз жарым ырыс, тек жақсы нәрселер айту керек, жақсы сөздер айту керек деп. Тіпті бұрын басқа елде болмаған би деген тек қазақтарда болған. Бірақ ауыз сөзбен ақ дүйім жиналып тұрған, қатты ашуға бұлығып тұрған дауды 100 адам келіп тұрса көтеріліске, оларды бірақ ауыз сөзбен шешіп тастаған мәселесін. Яғни бірақ ауыз сөзбен мәселен шешілген. Екінші бір мәселе бізде қазақта бата деген бар. Бата ол да жақсы тілеу, жақсы сөз. Ата-ананың батасын алған баланың жолы міндетті түрде болады. Яғни бұл да сөздің құдіретінің жоғары екендігін көрсетеді. Бұл ұлттық педагогикалық бағытта. Енді психологиялық бағытқа келетін болсақ, әрбір сөз мына өңеш ауыз қуысынан шыққан кезде белгілі бір вибрацияға түседі. Біз қазір білеміз, мына ұғымдар анық қой бізде. Ақша деген энергия деген ұғымды біз толыққанды қабылдадық. Сол сияқты ойда энергия, сөзде энергия, әрекетте энергия. Бірақ олардың плотностары, тығыздықтары әртүрлі болады. Сонда жәнегі сөйлеген кезде сол энергия қозғалысқа түскенде белгілі бір вибрацияға түседі екен. Сол жиілікте адамдарға әсер етеді әртүрлі. Бірақ ол адам қабылдап ала ма, қабылдамай алмай ма, ол келесі бір адамға байланысты. Егер ол адамның өзіндік бағалау төмен болса, ол міндетті түрде басқа бір адамның негативті ойын бірден қабылдап алады, өзінің ойлап тұрған діттеген мақсатына жете алмай қалады. Ал егер де оның өзіндік самооценка, өзіндік бағалау жоғары болатын болса, ол қарама-қарсы энергияны және сөзден келген вибрациялық энергияны қабылдап алмауға күші толықтай жетеді. Яғни қабылдау қуатына байланысты болады. Демек адамның өзіне байланысты. Жаңағы жақсы сөз айтса да, жаман сөз айтса да, қалай қабылдайды, солай болады дейсіз ғой, иә? Егер де ол адам сенім білдіретін болса белгілі бір әрекетке, сенім көп нәрсеге алып келеді. Енді қараңызшы, айтып жатырмыз, балаларға да қатыстық жаңағыдай. Көршінің баласы осындай, сен неге мұндайсың деп жаңағыдай үнемі жаңағы зекіп, балаға ұрсып жататын болсақ, ол бала миына қабылдайды. Менің анам солай айтты, мен демек жаман баламын деген сияқты дүние расымен де орындала ма сондай дүниелер? Сен ол енді үнемі жамансың, жамансың дей берген сайын. Баланың қабылдауына байланысты тағы да айтамын. Себебі бір балалар қарама-қарсы әрекет етуі мүмкін. Мен дәлелдеймін деп қарсы. Мен жақсымын. Мен жақсымын, мен дәлелдеймін деп тіпті оның көрсеткішін тіпті жоғарылауы мүмкін. Міндетті түрде ол баланың қабылдауына байланысты. А қабылдау қашан болады, егер оның өзіндік бағалауы жоғары болса? Ол және ақпараттарды, теріс ақпараттарды қабылдамайды. Солай, енді бір мысал айтып кетсем деп едім, осыған байланысты. Адамдардың сөйлеуі қалай әсер етеді адамға? Притча дейді, енді қазақша мысал деп айтатын шығар. Баяғыда бақалар бір аралында, хан бақа өзінің қартайып, өзінің орнын бергісі келеді де, жарыс ұйымдастырады. Кім мына биік башняға шықса, сол кісіге мен өз орным, сол бақаға мен өз орнымды берем дейді. Сол кезде бақалардың барлығы, жас бақалар башняға қарай шыға бастайды, үлкендері болса сыртынан бақылап тұрады. Сөйтіп шығып келе жатқан кезде бәрі айтады, ой, мына башня тым биік екен, мүмкін емес, мүмкін емес анаған шығу, мүмкін емес деп айтады. Содан бастап бақалар күштері, қуаттары таусылып, керісше беріп, секіріп түсіп, бас тартып жатады жарыстан. Тек бір бақа әлі келе жатыр, әлі келе жатыр, жалғыз өзі келе жатыр, содан айтады, әй ана кіс, ана бақа шығады, шықпайды ау деп. Әлі айтады, жоқ, түбіне шықпайды, мүмкін емес, ана оған шығу мүмкін емес дейді, бірақ ана бақа түбіне дейін шығады. Содан ол бақаны бәрі марапаттап, қарсы алып, түсіп келіп, қалай бұл жетістікке жеттің деп сұраса, ана бақаның құлағы естімейді екен, саңырау бақа екен. Сонда бұл жерде көрдіңіз ба, мына сөздің күші қандай? Адамдар жоқ, мынау жетпейді деген кезде бақалардың көбісінің естіген ақпаратты қабылдап, соған сеніп,
одан кейін күш-қуаттары таусылған. Ана бақа естімеді, сәйкесінше мақсатына жете білді. Демек, біз, бізге қатысты айтылған жаман нәрселерді, жаңағы жағымсыз энергияны қабылдамасақ, ол орындалмайды дейсіз. Орындалмайды. Енді айтыңызшы, жалпы айтамыз ғой, жақсы нәрсені айтсақ, сол міндет түрде орындалады деп, барлығымыз соған сенеміз. Ал енді, мысалы, міндетті түрде бір кешке дейін жақсы нәрсе айта бермейміз ғой біз. Мысалы, менің мысалы, ашуланамыз, ызаланамыз, біреуге кейде бір жаман сөз айтып қоямыз деген сияқты. Сол кезде... Дағдыланыңыз, жақсы сөйлеп дағдылану керек. Тек қана жақсы сөйлеп. Неге айтамыз, мысалы, жақсы сөйлейді? Мүмкін емес қой жақсы сөйледеніңіз? Мүмкін, мүмкін. Себебі адам ойында позитивное мышление деген болады, позитивті ойлау. Соны бойына сіңірген кезде, дағдыланған кезде, үнемі жақсы сөздер айтады. Біреумен ұрсып қалған жағдайда. Ұрсысу білесіз бе неге ұрсысады? Ол өзіне және тағы да өзіндік бағалау төмен болған кезде, менің пікірім орындалмай қалды, естілмей қалды деп, эгоистік сезімім басым болған кезде, сол кезде ғана ұрсысады адамдар. Ал өзіне сенімді толыққанды бақытты адам ешкімнің теріс энергиясын қабылдамайды, өміріне риза болып, кейбіреудің ақымақтықтары болса, оған күле қарап, жеңіл қабылдайды ондай ақпаратты. Ішінде ауырлығы бар адам ғана ренжіп қап, сонда қабылдайды. Иә, жаңа сіз балаға қатысты айтып кеттіңіз ғой, қабілетіне байланысты деп. Сондай балаларды қалай ажырата аламыз? Мысалы, мына балаға былай деп айтсақ, бұл былай қабылдайды. Не болмаса жаңағыдай басқаша түрде айтсақ, басқаша қабылдайды деген сияқты. Баламен сұхбаттасу арқылы ғана ақпараттарды білуге болады. Бірден біз айта алмаймыз ғой, әртүрлі балалардың темпераменттері болады. Сангвиник, холерик деген сияқты. Соған байланысты, мысалы, холериктер олар тым ашушаң, оларға бірден жаман сөз айтқысаң, ол кісілер басылып қалуы мүмкін. Өйткені олардың сондай қызуғанды болып келеді. Бірақ мынандай балалар болады, жақсы-жақсы деген сайын одан самай мен жақсы екенмін, бір рет жаманшылық жасайсам түгетпейді. Мені барлығы бәрібір де жақсы екенімді біледі ғой деген сияқты дүние. Балаларда енді әртүрлі мінез болады, оны шынымен де жаңа Арайлы ханым айтқандай сұхбаттасу арқылы білуге болады екен. Оны мен 4 жастағы кішкентайымнан байқадым да, садикте бұл атышулы қыз болды. Бәрі есіктен кіре жалып жасайды маған. Балаңыз сүйтті, балаңыз бит тамақ жемес столдың астына жатып алды деген сияқты. Сонымен қатты солай болды. Бір күні өзінен ақын сұрадым. Бірақ үйде жақсы. Үйде нормальный бәрі дұрыс. Үйден сұрадым, сен неге бұзықтық жасайсың? Үйде бәрі ақылды аласың, тыңдайсың. Ал барғаннан кейін не істейсің десем, ол тілі енді ғана шығып кеткен бала айтады. Анапай айтады, бұзықсың дейді. Анапай айтады, бұзықсың дейді. Сен де айтасың, бұзықсың дейді. Сол бұзықтық жасадым дейді да. Сол ертесінде апайларымен сөйлестім ғой, сіздер мен кіре бере мақтаңыздар қызымды. Бұл жақсы бала, бәрін орындайды деңіздер деп, ертеңгі бір күннен кейін бала өзгеріп сала берді. Ол кісілер мақтау айтты. Демек, бір ғана мақтау сөз жетіспей тұр. Соның өзі жетіспей тұр екен. Жаман деген сайын жамандығы шынымен де асып кетіп жатыр да баланың. Ал мақтағаннан кейін барып ол өзін жақсы сезініп, өзінің жаңа жақсы қасиеттерін көрсетіп, жаңа өзгере бастады да. Сондықтан да айтам, жақсы жарым ырыс деген шынымен де жарым ырысы көтеріліп бала деген өзгеріп кетті шынымен. Иә, енді тек қана балаларымыз емес, үлкендерге де қатысты айтсақ, мысалы, жаңағы жұмысы жоқ бір ер азаматтар болсын, мысалы, оның көбісі келіншектер жаңағы намысына тием, мен жаңағы сенің жұмысың жоқ, жаңағыдай достарымыз былай деп айтатын болсақ, иә, оның жаңағы намыс оянып, мүмкін жұмысқа шығар деген жаңағы дүние айтады, иә. Негізі ер адамды байытатын әйел адам. Әйел адамның қатынасы. Егер де әйел адам өзі наполненный болса, өзі толыққанды, өзіне сондай көңілі толатын адам болса, ол ер адамына да сондай соншалықты энергия бере алады. Ал тек қана жақсы энергия беру арқылы ғана ер адамды түзетуге болады. Ол деген қайта-қайта мақтаңыз деп тұрған жоқ. Просто өмірге деген қуанып, ана нәрсеге біз жетсек деген сияқты ортақ мақсаттарды көздеген кезде ғана ішкі мотив ояну керек та ана ер адамда. Ал көп жағдайда біз сыртқы мотивқа ғана әсер етеміз. Сыртқы мотив ол кішкене қысқа мерзімдік болып табылады. Яғни ол сөйтіп настроймен шығады да, бір рет сәйкессіз бір жұмысқа деген кері бір ықпал көріп қалса болды. Сол сияқты басылып қалады да. Және оның жақсы қасиеттерін жиі айту арқылы да өзгертуге болады негізі әйел адам. Жақсы қасиеттерін көрсете біліп отырса, өзіне Амандыр ханым, қазір осы сұраққа әлі жауап береміз, жалғастырамыз. Дәл қазір бір бейне сюжетке кезек берейікші, одан кейін сұхбатымызды жалғаймыз.
Халқымыз әу бастан сөзді жоғары бағалап келі санаған. Тіпті қазақ мақалы адамға келер 10 бәленің 9-ы тілден деп сақтандырады. Тіземнен сүріндірсең де, тілімнен сүріндіре көрме деген тілекті де айтушы ата-бабамыз. Бұдан тілді қадірлеп, сөзді құдіретті деп танығанын аңғаруға болады. Ауыздан шыққан сөз адамның болмысын айқындайды, һәм тағдырына әсер етеді. Өйткені тіл жүректің тәржіманы, жүректегі ой мен ниет тіл арқылы білінеді. Мұзбалақ ақын Мұқағалидың «Ұйықтап кетсем болғаны төсегімде, 40-тың 5-еуінде» деген өлеңі бар. Ақиық ақын шынында 45 жасында дүниеден өткен еді. Қыршыннан қиылған мәнерлеп сырғанаушы Денис Теннен спортта қай жасқа дейін жүресің деп сұрағанда 25 жасқа дейін деп жауап беріпті. Көп жағдайда айтқан сөзімізге мән бермейміз. Әсіресе, балаларға ұрысқанда не бір дөрекі артық ауыз сөз айтып жатамыз. Жақсы сөз жарым ырыс деген, сондықтан жақсы сөйлеп, жақсы ойлайық. Балам, адам адамның айнасы. Егер біреуден жақсы сөз естігенсе, алдымен өзің айт жақсы сөзді. Қымбатты көрермендер, хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Біз тікелей эфирде жұмыс жасап жатырмыз. Бізге хабарласыңыздар. Біздің байланыс нөміріміз экранның төменгі жағында сіздер үшін жазулы отыр. Енді айтыңыздаршы, жалпы айтып жатырмыз, қазақ ежелден бастап жаңағы сөз қадырын, я сөз құдіретін ерекше бағалаған деп. Ал қазіргі кезде, жалпы бүгін біз қалай сөйлеп жүрміз, сөз жауапкершілігін сезіне алып жүрміз бе? Осы турасында айтайықшы. Өте дұрыс айтасыз. Қазіргі таңда сөзіміз жұтаңдау бар, шыны керек, мойындауымыз керек. Әрбір сөзіміздің қазақ әріптерін тастап кетіп жатқан жайымыз бар. Яғни таңдайлатып кәз дей саламыз, қазір деген сөз мысалы. Кәз сөйтіп жатырық деп қоямыз да, мысалы қарасаң. Бұл деген мүлдем дұрыс емес, жатырық деген. Мүлдем, өзіміздің қазақ тілінің жұтаңдауымен бірге, оның мағынасы да өзгеріп кеткен негіз, бірақ түсініп алғанбыз ғой, бәріміз соған бойырып, бойсынып кеткендігіміз соншалық, жаңағы қазақи сөздерінде құны түсіп бара жатқандығы бар. Әрине, бәрін көпке топырақ шашуға болмайды. Жаңағы өзіміздің ұлттық дәстүрімізді болсын, салтымызды болсын, өте жақсы ұстанып, өте биік деңгейде көтеріп жүргенде, жастарда үлкен аға буындарымызда өте көп деп айтуға болады. Бар, бірақ мына әлеуметтік желі, мына ұялы телефонның өзі де бізге осының бір кер әсерін тигізіп жатқан сияқты, өйткені жаңағыдай ұзағынан ұзақ жазып отыра алмаймыз ғой. WhatsApp жаңағы әлеуметтік желісі болсын, жаңағы Instagram болсын, иә, кейбір адамдарда тіпті қазақша жаңағы әріптер де жоқ деген сияқты. Соны қысқартып жаза саламыз да, одан кейін оны уже түсіне бастаймыз. Я сөз жауапкершілігіне байланысты, мен бір нәрсе айтқым келіп тұр. Және жұмыста отырып, психология деген шетелдік журналды қарап отырсам, былай депті, мына зерттеулерде сүйенсек, адамдардың 80% өтірік айтады екен. Және де әрбір күні бойы сөйлеген сөздерінің 5-ші сөйлемі өтірік болады екен. Және күніне 200-ге дейін өтірік айтады екен. Бұл кез келген адам? 80% адамы. 80%. Енді не үшін айтып отыр деп өңіз мүмкін. Өтірікті неге адам айтады деген сөзге келгенде, ана шындық айтқан кезде адам сол шынның сөзіне жауапкершілік алады екен. Сол жауапкершілікті алғысы келмеген кезде адам өтірік айтады екен. Сонда жәнегі өтірік айтудың көп болуы әр бір сөзіне жауапкершілік алғысы келмеуінен. Бар деген мың сөз, жоқ деген бір сөз деп айтады ғой, сол сияқты. Көп жауапкершілік алғысы келмейді, содан өтірік айта салады. Арайл ханым, сонда бір сұрақ. Жаңа жауапкершілікті көтермес үшін сөзіміз жаңағыдай қысқарып, нұсқа болып, немесе бұзылып, сөйтіп жатыр деп ойлайсыз ба сонда? Өтірік айтудың себебі туралы айттым. А сөздің қысқартуы ол әлемде және мобиль болып жатырмыз ғой, біз жылдам тез айту керек. Клипарное мышление деген болады. Қысқартып айту, жылдам ойды жинақтай салуы деген. Міне, клипарное мышление бізде қазір көп жастарымызда бар. Тіпті сауаттылыққа келген кезде де сауатсыз қылып жаза салады. Тез жазу керек, тез ақпарат беру керек деген ой үшін. Біз өйткені жаңағы сөздің мағынасына емес, мән мағынасына мән бермей, біз жылдамдыққа, иә, уақытқа жұмыс істеп жатқандықтан шығарамыз. Әрекет, нәтиже күтеміз. Біз жылдам нәтиже күтеміз. Қазір жастардың да байқалатын нәрсе асықпа жету емес,
жылдам нәтижеге, жылдам бастық болып кетсем деген сияқты. Одан кейін айтыңыз Шарайлы ханым, жалпы қазіргі кезде жастардың арасында өзіндік бір жаңағы сөйлеу мәнерлері бар, иә, мысалы, бір жаңағы әдемі, күшті, жаңағы енді сондай дүниелер, керемет деген дүниелерді бір өздерінің тілдерінде, иә, жаңағы жынды, жаңағы норм деп енді кәдімгідей осындай сөздер бар біздің жаңағы қолданыста, қазіргі жастар естіп айтады. Тіпті жаңағы жастар-жастар дей бермей, үлкендердің жаңағы орта буынның өзі осындай сөздерді қолданады. Не себепті жаңағы осындай жаңағы сөздер бізге еніп жатыр жаңағыдай? Олар енді заманауи болғысы келеді, современный деп айтайыншы, современный болып көрінгісі келеді, ерекшеленгісі келеді басқалардан. Мен осындай тілде сөйлеймін, қараңдар деп өзіне внимание аударғысы келген кезде сонда ерекшеленеді адамдар. Демек, ерекшеленгісі келетін адамдар жаңағы сөздің құдіретін, иә, сөз қадірін жаңағы білмейтін, түсіне бермейтін адам болып есептеледі. Кейде ол дағдыға айналып кетеді. Менде мысалы бізде бір жұмыста бір жас қыз бар. Бірақ үнемі туф маған ғана осында қиын жұмыс, туф маған ғана осындай деп үнемі айта береді. Өзі білмейді, уже автоматтана дағдылан кеткен ғой сол сөзі. Сөйтіп бақылап отырсаң, шынында да сол қызға ғана бір ауыр жұмыстар бұйырып тұрады да. Өйткені ол өзі сөйтіп шақырып алады да, туф, через отрицание өмір сүрген кезде ол жәнегі әлемдегі бүкіл энергия соған теріс болып әсер етеді. Сонымен айттым, неге сен сөйтіп айта бересің? Демек, өзіне өзі қиындық жасап алады. Жасап алады, өзінің сөз арқылы. Сонымен айттым, сен неге өйтіп жиі айтасың десе, мен сөйтіп постоянно айтамын ба не деп таңғалды еще. Мен айттым, я сен күнде сөйтіп айтасың, әрбір жұмыс деген сайын, әр жұмысты алмас бұрын, туф, маған ғана қиын деп айтады деп. Сіз айтқаннан кейін өзгерді ме? Түсінді. Қазір енді кішкене байқамай айтып қалатыны бар, бірақ енді түсінді. Сол өзінің өзі жолын байлап тұрғанын түсінді өзі. Сіз қалай ойлайсыз? Жаңағы енді жастар-жастар деп айтамыз, бірақ жаңағы орта буынның өзі, иә, жаңағы өздері айна ғой, жастар солардан үйренеді. Менің ойымша, бұл жаңа қысқартып замандағы айтылып жатқан сөздермен бірге ілескеннің барлығы жаңа сөздің мәнін түсінбейтін, киесін ұқпайтын адам деуге келмейді. Әрине, түсініп отырып, біліп отырып, бірақ жаңа Арайлы ханым айтпақшы, жаңа әдетке айналып кеткен болуы мүмкін. Қалайсың десе, зың деп кете береді ғой жастар қазір қарап отырсаңыз. Бұл ол жақсы деген сөз айта алмайтын адамның сөзі емес, айта алады. Бірақ әдетке айналып қоғамдағы сол жеңіл сөздердің көптен көп таралып кетуіне байланысты айтылып жатыр. Енді біз жастарға қалай үйретеміз? Мысалы, жынды деген сөздің өте ауыр, иә, мысалы, оны түсіне бермейді. Мысалы, оның түпкі мағынасына терең үңілетін болсақ, жынды деген сөз, мысалы, мүлдем ондай нәрсеге қолдануға болмайды, иә. Енді оны көп деп түсіндіру үшін осы ақпарат саласы күш салу керек деп ойлаймын. Халық көбіне сіздерді, яғни осындай көгілдір жәшікке қатты сенеді. Ол кісілердің айтқан ақ қарасы қарғыс дегендей өте қатты. Мысалы, ақпарат қалай беріледі, солай қабылдайды көбінесе. Қарап отырсаңыздар, қазір кезде мысалы пандемияны айтып жатыр ғой. Қалай көп айтады, көп айтады, көбейіп жаңағы жақсы жарымыз деп айтып жатқанымыздай рас. Көп айтқан сайын күшейіп жатқан секілді сезінем мен өзім. Сондықтан осы ақпарат саласында жаңағы мәдени сөйлеуді, жаңағы сөздің мәнерін түсіндіріп, жақсылап жеткізуді ақпаратпен күшейту арқылы жеткізуімізге болады деп ойлаймын. Тіптен жастарға емес, жаңағы орта буынға да бұны түсіндіруіміз керек сияқты. Иә, өйткені және жағымсыз сөздердің айттым және әр сөздің өз вибрациясы бар. Вибрация әсер етеді. Көп жаман сөз, жаман және ауыр сөздер айтқан кезде ол жерде ауыр вибрация жүреді. Адамның қан айналымына да әсер етеді. Мына Масаро Эмото деген жапондық зерттеуші бар ғой. Ол суды зерттеген екен, сол суды зерттеу барысында жақсы сөз айта берген кезде, сол суды мұздатқан кезде онда әдемі кристалдар шыққан. Ал жаман сөзді айтқан суды мұздатқан кезде одан бейберекетсіз кристалдар шыққан екен. Содан суға қалай әсер етсе, демек адам 72% судан тұрса, онда адамға сөздің әсері әлдеқайда күшті әсер етеді. Рахмет, дәл қазір жарнамаға үзілейік, одан кейін сұхбатымызды жалғаймыз.
Айтпай келген аурудың емін алыстан іздеме. Мықты денсаулықтың құпиясы ұлттық құндылықта. 40 дерттің алдын алатын жаңа саумал өнімі. Бұл неміс технологиясы мен дәстүрдің тамаша үйлесімі. Қабылдауға ыңғайлы капсула түрінде жасалған. Ол иммунитетті күшейтіп, холестеринді азайтады. Қан қысымын реттеп, инсульт пен инфаркттан сақтайды. Гормоналды фонды жақсартып, буын, бауыр, асқазан ауруларының алдын алады. Құрамындағы амин қышқылдары қандағы қанттың деңгейін азайтып, оны сұйылтып айналымын реттейді. Белсіздік пен семіздіктен арылтады. Өкпенің созылмалы аурулары кезінде пайдалы. Тапсырыз кер 8-727-221-0595. Қазақстан бойынша жеткізу тегін. 221-0595. Сау мал. Дерттің шипасын дәстүрден ал. Қымбатты көрермен, хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Бізге хабарласыңыздар, біздің байланыс нөміріміз экранның төменгі жағында жазулы тұр. Бүгін біз сөз қадыры, сөз құдіреті жайында әңгімелесіп отырмыз. Енді Арайлы ханым, айтыңызшы, психологтардың айтуынша әрбір ойдың өзі бумеранг секілді өзіңе айналып келіп отырады дейді. Демек, біз біреуге жаман жаңағы қарғыс айтсақ, я жаман сөз айтсақ, сол бәрібір де айналып өзімізге расында да қайтып келе ме? Иә, ол өйткені адам белгілі бір сөйлеген кезде энергия шығарады, ол энергияның қайтып келу жолы бар ғой. Сондықтан да міндетті түрде жаман сөйлеп, жаман нәрселер айтса, негативі өзіне еселеніп қайтатыны бар. Сондықтан да өте сөзге абай болу керек. Енді бұл жерде жаңағы жаман сөз, жаман негативтің бәрі шығатын, сол адамның өзінде қандай сөзде солай болады деп ойлаймын. Оған бір кішкене мысал ретінде айтсам, бір бай кісі болады екен, енді ниеті пиғылы, нашарлау болса керек, ол кісі бір кедей көршісінің есігінің алдына күнде ласты, жаңа мұсырт бәрін апарып тастайды екен, қоқысын бәрін шелекпен. Қойып қойса, таңертең есігінің алдына сол шелек таза жуылған ішіне алма, гүлдер салып әкеп қояды екен. Сөйтіп, үш рез, төрт рез қайталайды ғой енді. Сон бір күн таң қалып шығып сұрайды көршісінен. Мен күнде мұсырымды, қоқысымды сенің есік алдына апарып қоямын, ал сен неге маған барыңды бересің? Шелегім жуып тазалап, гүл алма, жеміс жидекке толтырып қоясың деген екен. Бұл сіздің қандай екеніңізді, менің қандай екенімді білдіреді депті. Сіз өзіңіздің ниетіңіздің қандай екендігін осы мұсыр шелегіңізден байқадым да, мен сізді түзеуге тырыстым. Айтып ұқтыра алмайын, бірақ әрекетіммен тырыстым деп қайтадан айтқан екен. Енді соны қарап отырсаңыз, иә, сол жаман сөзде сол пиғылы дұрыс емес адамнан көп шығу мүмкін деп ойлаймын. Рахмет, Аман Нұрханым. Бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен, тікелей эфирге қосайықшы. Саламатсыз ба, көрермен, сіз тікелей эфирдесіз, сізді тыңдап отырмыз. Алло. Саламатсыз ба? Қайырлы кеш, сәлеметсіздер ме? Саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Жатырап отам, мен бүгін мына бір сөз туралы тақырып болып отыр екен. Соған бір қазақтың бір нақыл сөздері бар еді. Содан бір екі сөздерін айтсам ба деп отырмын. Мархабат, айтыңыз, тыңдап отырмыз. Мынау айтады ғой, сөз дегеніміз былайша айтқанда сырт киім дейді. Ой киімнің артындағы жасырынған дене екен. Сізге мынау айтады, аз сөз алтын, көп сөз көмір. Жақсылар байқап сөйлейді, жамандар аузына келген шайқап сөйлейді. Сөз адамның аса құдіретті құралдарының бірі. Егер сөз айтқың келсе, сол сөздің мәнін минут сайын ойланып ал деп Павлов көкеміз айтқан екен. Осындай-осындай жаңағындай сөздер бар. Бұның енді тағы бір айтатын, ақылдының белгісі алтыннан келер сөздер, ақылсыздың белгісі айтып тұрар көздер деген. Осындай қазақтың нақыл сөздері бар. Сөз сөйлеудің де сөз мәдениеті деген болады. Иә, Раушан апа, өзіңіз сөз киесі дегенді қалай түсінесіз? Қалай? Сөздің киесі дегенді қалай түсінесіз? Сөздің киесі деген өте қиын жағдай ғой. Біреудің мысалы, сөз сүйектен өтеді деген мақал бар ғой. Мынау сөз сөйлегенде де адамның анау жан дүниесіне тигізіп, оның неше түрлі жағына барып, әгітақ кетеді дейді. Сөз өмір бойы адам денесінен кетпейді екен, жүректен қалады екен. Сондықтан да адамдар бір-бірімен қатынаста болғанда, бір-бірімен сөйлескенде өте мәдениетті, өте сондай байқап сөйлеу керек. Сонымен әгі айтады ғой,
Аурманыз, Раушан апа. Аман болыңыз. Біздің тұрақты көрер. Сондықтар адамға жылы сөз керек, мейірім керек, жаңында силасындық келіп, сонда адамның өте қарапайымдылығы, кішіпейілділігі содан көрігі болады. Назарларыңызға рахмет. Рахмет, Раушан апа хабарласқаныңызға. Біздің тұрақты көрермендеріміздің бірі Раушан апа үнемі күнделікті біздің хабарға қатысып, өз ойымен бөлісіп отырады. Енді жалпы айтыңыздаршы, осы жүйесін таппайтын сөздердің көбеюіне тағы себептер, қандай себептері бар? Мысалы енді тек қана жаңағы жынды, жаңағы норм деген сөздер енді жаңағы бер жағы ғой, е, ол деген. Енді жаңағы неше түрлі сөздер бар расымен де. Біз түсіне бермейтін сөздер бар қазіргі кезде. Қазіргі кезде енді адамдар арасында да былай қарап отсаңыз, ақпараттардан қарап отсаңыз да мейірім кішкене азайып кеткен, жаңағы хабарласып отқан апамыз айтпақшы. Жылылық жоқ. Бұрынғы кезде сотқа беру, ұрсысып бірдеңіз білінсе көршілерін сотқа беру деген сияқты дүние түсінігімізде жоқ болғандын. Ал қазіргі таңда кішкене бір жағдай болса, телефонға түсіріп жүгіріп жүреміз дәлел ретінде. Сотқа беріп жүгіріп жатамыз, соғысып, төбелесіп, сондай жағдайлар көбеюіне байланысты, сол жүйесіз сөздерінде көбейіп келе жатуы басты себеп па деп өзім есептеймін, бұл енді өзімдік пікірім. Сондықтан да кішкене мейіріміз артқан жағдайда сол адасқан сөздерімізді қайттан өз орнын табады ау деп ойлаймын. Арайлы ханым, сіз қалай ойлайсыз? Иә, мен де келісемін. Жақсы сөйлеу керек қой, неғұрлым жақсы сөздер айтып, дұрыс тәрбие берілсе, үлгі бола алсақ, яғни өзімізден бастау керек, кез келген нәрсені адам өзінен бастау керек. Өзі жақсы сөйлей алатын болса, баласы міндетті түрде ата-анасының сөзін емес, әрекетін қайталайтын болады. Сіз жақсы сөйлесеңіз, балаларыңыз да өте жақсы сөйлейді. Енді Арайлы ханым, жалпы ата-бабамыз бұрынғы кезде жаңағы балаларына жетпегір, я үнің өшкір деген сияқты, енді расымен де кішкене ауыр тиетін сөздерді айтқан. Жаңағы сол кезде ата-бабаларымыз сонда сөз құдіретін түсінбеген бе? Сөз құдіретін жоқ, қайта қазақ халқының сөзге деген және құрметі өте жоғары болған, сөзді қатты бағалаған. Бірақ ондай сөздермен ана тәрбиелеймін деген сөйлемесін деген мағынада тәрбиелеу мақсатында жасаған, енді барлығы бірдей сөйтіп айтты деп айтуға болмайды. Бірақ мен және басында эфирдің басында айтып кеттім ғой, адамның сеніміне байланысты деп. Сенім сол сөздерге сенетін болса, ол міндетті түрде орындалады, сенбесе орындалмайды. Мысалы, мынандай бір жағдай бар. Бұл болған оқиға, мына парацетамолды шығарған адам құрғана дәрі сататын ғана адам болған. Сөйтіп дәрі сатып жүрген кезде, бір диагнозбен келеді екі адам. Бір дәріні береді, біреу жазыл кетеді, біреу жазылмайды. Содан ойланады ана кісі, неге бұлар осындай жағдай болды екен деп ойланады. Тағы да келесі жол сондай ситуацияны байқайды. Содан ойлайды, мына адамдардың дүниені қабылдауға деген көзқарастары осындай екен ғой. Демек, мен да бір сондай бір дәрі шығарайын деп ойлап, сол дәріні ойлап шығарып парацетамол деп. Бірақ та айтады, мынау дәрі дейді, бәрін емдейді деп айтады. Бұған өте жақсы жарнама айтады да, сендіреді ананы. Содан әр ішкен адам бірден нәтижесін көреді да, керемет мақтайды. Мықты болып өсіп кетеді ғой ол кісі содан кейін. Бұл болған оқиғасы, және де адамды бір нәрсеге белгілі қатты сендірсе, адам міндетті түрде соған сеніп орындалады. Ал егер мән бермейтін болса, ол сөзге ет үйреніп кетеді, тіпті қабылдамайтын болады. Баланың өзі қайта-қайта бірдей ұрса беретін болса, оны тіпті қабылдамайды. Ал жүйесіз сөз есін табады деген сөз бар, иә? Жүйесіз сөз? Иә. Бұл енді қазақта қарғыс деп айтылады ғой, оның мағынасы қарғыс. Енді баталы құл арымас, батасыз құл жарымас деген де бар. Бұл жерде ата-ананың ұрпағына деген батасы, алғысы, әрбір ойы өте маңызды, тағдырын әсер етеді. Демек орындалады. Демек орындалады деп айталамын. Енді бұл жерде жаңағы сенім, сенген адамда ғана орындалады, немесе жаңағы жақсы сөзді айтқан адам, естіген адам жақсы болып кетеді да, ол сенбей қалса, ол жақсы болмауы мүмкін деген жерде бір жаңағы мысал деп айтайын, енді бір хикаяны айтсам, жақында ғана бір молла кісі айтып отыр.
бір кісі алысқа, соғысқа кеткен. Ұлыма енді жақыды болу керек. Сол кісі қайтып оралмағасын, бұл кісі өмірден өтті деп есептеп, бұл кісіге Құран оқып жаңаға артынан жақсы нелерін бағыштап сүйтіп отырған екен. Бұл кісі мөлшермен 5-6 жыл дегенде аман есен қайта оралады. Бірақ бұл кісілер өмірден өтті деп, ол кісінің артынан жақсы дұғалар жасап сүйткеннен кейін, ана кісі аман есен келген, соншама қиындықтың арасында тірі қалған. Сонда таңғалады ол кісі. Менің аяғымда кісен болды, қолымда көзір болды. Бірақ таңғалатыным әр күні кешкі уақыттан кейін жатқаннан кейін өздігінен түсіп қала береді. Бұл не болғанын білмеймін дегенде, бұл жердегі жаңа дұғаның, жақсы тілектің арқасында ана кісі аман есен келген екен да, бірақ ол кісі сеніп атқан жоқ қой енді, не болып атқан арты жағында, біреу дұға тілеп жатқан, көріп біліп атқан жоқ. Сонда ойлаймын, сол жақсы тілек, жақсы сөздің құдіретімен сол кісі аман есен оралды деп естідім де ол кісі. Рахмет Аман Нұрханым, жалпы көрермендерге, жалпы экранның ар жағында отырған, бізді көріп отырған көрермендерге айта кетейік, жаңа айтып кеттіңіз ғой, ата-ананың тілегі, иә, жаңағы әрбір сөзі орындалады деп. Сондықтан құрметті ата-аналар, балаларыңызға жаңағыдай қалжындап болса да, иә, еркелетіп болса да жаман сөз айтпауға тырысайық. Иә, дәл қазір бейне сюжетке назар аударайық, одан кейін сұхбатымызды жалғаймыз. Сөздің мәні мен мазмұнын саралай қолданған қазақ халқының түйінді ойды бейнелі, көркем жеткізу амалдары да, шындықты астарлап жеткізу тәсілдері де, тура айтуға келмейтін дүниені алыстан орағыта жеткізіп, сөз арқылы тәрбиелеу әдістері де ерекше. Алайда бүгінде осы сөздің қадырын түсіріп алғандаймыз. Сөздің киесі бар деп айтып жатады, оның орынды орынсыз қолдануына да мән берген дұрыс. Дегенмен, адам ол сөзге иланбайынша оның еш құдіреті болмайды дейді кейбір мамандар. Расымен, сенімімізбен сөзге қанат бітіріп, құдірет беретін өзіміз ғой. Үмітіңді өшіріп жастатын да, мерейіңді өсіріп тастатын да екі аға ауыз сөз. Ырымшыл қазақ жақсы сөз жарымырыс деп жақсыға жоритыны мәлім. Бірақ аузында пәтуасы жоқтың ерме сөзін көңіліне алып, оның орындалуына мүмкіндік бермеген жөн. Хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Енді жалпы сөз қадыры, сөз құдіреті деп айтып жатырмыз ғой. Мысалы, тойды алсақ, тойдағы асабаларды алсақ. Жаңағыдай қалжыңға жаңағы алып келеді де, барлық сөзге үлкені болсын, кішісі болсын, жаңа қалжыңдап әртүрлі сөздер айтады. Жаңағы жалпы осыны қалай қолға аламыз, жалпы тамада жаңағы асабалы дейміз, иә, тамада дейміз, жаңағы дұрыс емес нәрселер айтып жүрген сияқты қазіргі таңда. Енді ол адамның санасына байланысты деп айтайыншы біріншіден. Ол қандай тамада, қандай тәжірибесі бар. Көп нәрсе адамның тәжірибесіне байланысты. Басы бір рет соғылып, екі рет соғылып барып, нәтиже алғаннан кейін барып адам белгілі бір тәжірибе жинақтайды. Содан кейін барып дұрыс сөйлейтін болады. Енді қараңызшы, қазіргі асабаларды алатын болсақ, енді барлығы демей ақ қояйық, әрине көпке топырақ шашудан аулақпыз, бірақ жаңағы анайы қалжыңдармен, иә, жаңағы үлкен жаңағы бір әңгіме бар ғой, үлкен кісіге қалжыңдап бата берер кезде жаңағы қалжың сөзбен өзінің бір өлеңін айтқаннан кейін үлкен кісі шығып кетіп қалды деген сияқты дүниелер айтылды. Демек, енді сөздерінде жаңағы сөз құдіретін түсінбейді деген сөздер бұл? Жоқ, сөздің құдіретін түсінеді. Негізі жаңа асабаларымызда көп ізденеді деп ойлаймын, көп дүниені біледі. Бірақ сол бір сәтте елді күлдіру мақсатында, өзіне қарату мақсатында, сол аудиторияны игеріп кішкене өзінің абыройын асқару мақсатында айтатын болар деп ойлаймын. Бірақ әрине санасына байланысты. Иә, енді бұл деген күлдіремін деп білдіруі де мүмкін. Иә, сол қалай ойлайсыздар, жалпы жаңағы асаба бүкіл жаңағы 200 дейге 300-400 адамды басқарып отырады. Ол жерде жаңағы үлкендер де бар, кішілер де бар деген сияқты, иә. Ертең күні кішкентай балалар соның сөзін қайталауы мүмкін, иә, мысалы. Әртүрлі дүниелер болады ғой. Енді сөзді қабылдау күші әртүрлі болады. Мысалы, мен лекция оқимын студенттерге. Сол кезде менің айтқан бір ғана ақпаратымды әр студент әртүрлі қабылдайды. Әртүрлі қабылдайды. Себебі әр адамның өзінің өмір сүру белгілі жиілігі болады.
низкочастотные, высокочастотные деген адамдар болады. Сондықтан да, әркім өзінің қинап тұрған сұрағына байланысты мәселені қарастырады, солай қабылдайды. Біреу басқаша қабылдайды, біреу тіпті қарама-қарсы мағынада қабылдауы мүмкін. Тура сол сияқты, ол енді ортаны, барлық орта жас буында, кәрі буында бәрі отырғаннан кейін, оны шында да асабаларға да оңай болып жатқан жоқ. Елді таңғалдыру қазіргі таңда қиындау болып жатыр. Бәрін көріп алған, қазір интернет бар, интернеттен барлық ақпараттардан хабардар. Қызық емес болып кетеді адамдарға. Сол үшін соны қаржыға дейсіз ғой. Тырысып әрекет етіп жатқандар ғой енді. Күлдіру мақсатында. Иә, енді хабарымыздың аяқталуына бір минуттар қалды. Хабарымызды қорытындыласақ, көрермендерге не айтар едіңіздер жалпы сөз қадірі жайында, сөз жауапкершілігі жайында? Жалпы соны үнемі жаңағы бақылауда ұстау керек деп айттыңыздар ғой, я хабардың басында өздеріңіз. Әрбір сөзге мән беріп, әрбір сөзімізді жаңағыдай жүйелі өзіміздің ой санамыздан, ой елегімізден өткізіп барып сөйлеу керек қой негізінде. Дұрыс айтасыз. Енді бұл жерде жаңағы қиындықтар, негативтер келген кезде, ондай жағдайда жаңағы кедергілік ой келген кезде жоқ, қабылдамау мүмкін емес қой, енді қабылдайды адам пендесі болсын. Бірақ соның позитив жағын тауып алып қабылдауға тырысса. Мысалы, айтып еді бір кісі, сотың жоғалып қалса жылама, бар болғасын жоғал, жоқ болса нем жоғалатын еді деп ойлай сал деп, сол сияқты позитивный жағынан қабылдауға тырысу керек деп ойлаймын. Менің өзімнің өмірдегі ұстазым Сәнеев Біржан деген мырза айтатын еді, әдетіңді түзесең, мінезіңе айналады. Мінезіңді түзесең, тағдырың айналады деп. Сол өте дұрыс айтылған. Әдетті түзей бастаса, әрине ол мінез болып қалыптасады. Ал мінез түзу адамның тағдыры бәрі дұрыс болады деп ойлаймын. Енді былай табысты адамдардың өмірін бақылап отыратын болса, барлық табысты адам міндетті түрде өзінің сөзін қатты бақылауда ұстайды екен. Қатты бақылауда, көп сөйлемейді, әрекет қана, энергияны әрекетке жұмсайды екен. Сондықтан да жәнегі жаман сөз айтқанша, одан да ойынды тыйып қал, сөзінді тыйып қал. Және де сөз қашан өзінің күшіне енеді, егер де ол ішінде сөз деген жалпы тек буын дыбыстардың жиынтығы ғой сөз. Бірақ ол керемет күшке, құдіретті күшке ие болады, егер адамның ішкі пейілі қосылса, эмоциясы қосылса, сонда ғана жетеді, еселеніп күшке ие болады. Енді қазір көрермендерге не айтамын? Ата-аналар, үлкен адамдар, жас буынға жиі-жиі баталарыңыз беріп тұрыңыздар. Ол адамдардың жолын ашады. Қанаттандырады балаларды. Біз деген енді біздің тілеуіміз қазір не? Еліміздің мықты болуы, еліміз қашан мықты болады? Патриоттық рух болған кезде. Патриоттық рух қашан мықты болады? Егер де адамдарда өзіне сенімділік болса, ал өзіне сенімділік ол жақсы ой ойлаудан, жақсы сөз сөйлеуден дейсіз ғой. Жақсы сөйлеу арқылы жүзеге асады. Рахмет сіздерге. Алғыс білдіреміз уақыттарыңызды бөліп келгендеріңізге. Расымен де қымбатты көрермендер, жақсы сөйлеуге, жақсы ойлауға тырысайық. Егер жақсы ойлайтын болсақ, жаңағы өзімізден де жақсы сөз шығатынына міндетті түрде жаңағыдай сенейік. Осымен біздің хабарымыз аяқталды. Мен өздеріңізбен ертеңге дейін қоштасамын. Тек қана аман саулықта жүздесейік.